Ал дәл қазір банк бөлімшелерінде орын алған келеңсіз жайттері де сіз эфирде стоптамасынан көріңіздер. Каспи банк ғимаратына шатырдан кіріп, 40 миллион теңге нүктеп кеткен ұрылар осылай шабуыл жасады. Мына азаматтың алдартына қарамай қашқаны солақ екен, есікті тереземен шатастырып алып, оңбай құладау. Енді сіз мына қызыққа қараңыз, шотыңызда ақшаңыз болмаса, бір сұрақты жүзірет қайталап, банк қызметкерінің күлкісін келтіремін деп, ашуын туғызуыңыз мүмкін. То есть ничего не поступало, ничего? Нет. Нет. Поступлений новых не было, да? Не было. Кейде кезекке тұрғысы келмейтін клиенттер осылай банктың ішінде төбелес шығарып, жекпе-жек алаңын айналдыруда ғажап емес. Ақшаның жерде шашылып жатпайтыны анық. Бірақ оңай олжаға кенелгісі келетін ұрылар кез келген жерден кіруге дайын. Бүгінге қызықтар осымен тәмәм.